Қазақстандық оқушылар соңғы жылдары халықаралық деңгейдегі білім сайыстарында табысты еселеп отыр. Мәселен, күні кеше Қатардың Доха қаласындағы олимпиадаға шулы 11 оқушы қатысып, жүлдегерлер қатарынан көрінді. Қазақ жұртын әлемге танытып жүрген жас жеткіншектерді арнайы методика мен ағылшын тіліне үйретуді қолға алған Жанар Иманалинова. 2016 жылы өзі кәсіби мамандығын өзгертіп, білім беру орталығын ашқан жемісті жұмыстың өзге де жеткен жетістіктері бар. Кешегі күні Катар Доха қаласындағы олимпиадаға шулық 11 оқушы қатысып, жүлдегерлер қатарынан көрінді. Өзге мемлекеттерде шулық оқушылар Қазақстан туын желбіретіп жеңіспен оралды. Біз 6 жылдың ішінде балаларды 4,5 балаларды оқыттық. Сонымен қатар 2,5 мың балаларды ағылшын тілінен үйретіп атырмыз. Біздің мақсатымыз балаларды сыртқа шығару. Осы бір жылдың ішінде біз 4 мемлекеттік араладық. Олимпиададан 1-2-3 алып атқан балаларымыз. Қазір біз Катардан келіп атырмыз. Балаларды 11 оқушымыз барып отыр. Солардың арасында 1-2-3 алып отқан балаларымыз өте көп. Катар Доха мемлекетіне оқушылар тобын басқарып барған Медина Иманалы және ағылшын тілінің жаттықтырушысы Кемал Алан сапарды ұйымдастыруға, сондай-ақ балалардың өмірі мен қауіпсіздігіне үлкен жауапкершілікті атқарды. Осы айтулы олимпиадада Нұрбек Мәліғұлы менталдық арифметикадан бірінші орын иеленді. Мен менталдық арифметика сабағынан бірінші орын алып келдім. Мен өте қатты уайымдадым, бірақ мен уайымдарымды жеңіп бірінші орын алдым. Айта кетейік, ағылшын тілінен Ясмин Мурзахметова, Әділ Сесенғали бірінші орынды иеленсе, Райла Садриддинова, Ариана Хлинина, Дэвид Проскуряков, Медина Султан, Ағадел Мұхтар, Дания Капшил, Энжу Асылхан екінші орынды қанжығаласа, үшінші орын Султан Смағұлға бұйырды. Наргиза Төреқұл, Жұмахан Төлеуұлы, Азамат Бескенов, Шечет Ньюс.